Мегаполистің дамығаны қоғамдық көліктерден көрініс табатыны сөзсіз. Дей тұрғанмен қаламыздағы автобустардың бір қатары сын көтермейді. Темір тұлпарлардың техникалық жағдайы да мәз емес. Ал жүргізушілердің кейбіреуі шылым тартып, ұялы телефонмен сөйлесіп отырса, енді бірі жолаушылармен дөрек сөйлеседі. Қоғамдық көліктермен орын алған жол көлік оқиғасы да жетерлік. Осы түйткілді мәселелер бір мезетте шешімін тапқанға ұқсайды. Алматы қаласының жолаушылар көлігі басқармасына арыз шағымдар үндеуін қалдыратын сайт алғашқы нәтижесін беруде. 17 сұрақ бойынша 3 жаңағы айдаушы жұмыстан шығарылды. 2 адамға жаңағы сөгіс берілді. 3 неге? 3 жаңағы тасымалдаушыға шара қабылдануға жаңағы нұсқаулар берілді. Сонымен қатар сайтта фото және бейне үндеу қалдыруға болады. Ал ұялы телефондарға қосымша жүктеу де қарастырылған. Портал приходит сообщение, и это подкрепляется фото или видео. Порталға үндеу фото немесе бейне түрінде келсе, қоғамдық көлікті басқарып отырған жүргізушінің тасымалдаушының кінәсін дәлелдеуге оңай түседі. Өйткені онда көліктің тіркеу нөмірі анық көрсетіледі. Осындай жағдай нөмір 95-ші автобуспен болған. Жүргізуші кінәсін мойындап жұмыстан аластатылған. Жұмыстан аластатылған жүргізушілер алдағы уақытта Алматы қаласының жолаушылар көлігі басқармасының назарында болмақ. Фариза Шәмші, Талап Сағынбаев, Алматы телеарнасы.